сәлеметсіздер ме тағы да? Біз бүгін жетекші мектеп ретінде желілік қауымдастық аясында алғашқы вебинарды бастайық деп отырмыз. Келгендеріңізге рахмет, қатысып отырғандарыңызға уақыттарыңызды бөліп, өздеріңізге қажетті дүниені алады деп ойлаймыз. Бүгінгі таңда қашықтықтан оқытуға байланысты оқыту платформаларын таңдау үлкен мәселе болып отыр. Әрине техникалық қажеттіліктер кейде кедергілер де болып жатыр, болу үстінде. Соған қарамастан біз барлық мүмкіндіктерді пайдалана отырып, оқу мен оқытуды жүзеге асырып отырмыз. Бүгін әріптестер сіздермен осы қандай платформалармен жұмыс жасап жатқандығын бөліседі. Физика пәнінің мұғалімі Какаманова Тұрсынгүл Әмірбайқызы, жоғары санатты мұғалім, зерттеуші, сосын Темірғали Зарина Ержанқызы, математика пәнінің мұғалімі. Қандай платформалармен тиімді жұмыс жасап жатыр, бүгін ортаға салмақшы. Сөз әріптестерде. Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар? Көрініп тұр ма? Көрінеді, бірден сөйлей беріңіз. Саламатсыздар. Мен Какаманова Тұрсынгүл. Мен осы қашықтықтан оқыту кезіндегі Google мүмкіндіктерін қолданудың тиімділігі деген тақырыпта өзім тәжірибемен бөліскім келіп отыр. Енді бұл Google мұғалімдер үшін қандай мүмкіндіктер береді? Біз бәріміз білеміз, әртүрлі платформада, Дарын, жаңағы Білімленд деген көптеген платформада жұмыс жасап жатырмыз. Оларды басқа да Google-дың мүмкіндіктері өте көп. Соның ішінде мен өзім қандайларын сабағымда көп пайдаланам, сол туралы айтып өтсем, мен негізі Zoom-нан басқа, Zoom программасынан басқа Google Meet-ті пайдаланғанды жақсы көрем, жақсы пайдаланам. Өйткені бұл программаның бір ерекшелігі видеосвязь, балалармен байланыс өте жақсы жүреді. Бұның уақыты шектеусіз. Жаңағы Zoom-да бір шектеулі уақыт қойылады ғой, бұнда ол шектеусіз уақыт беріледі. Солай қосылып, балалармен жұмыс жасауға болады. Оның жаңағы ресурстары Zoom-дағыдай. Сонымен қатар Jamboard программасын пайдаланам. Бұл интерактивтік тақта. Бұл тақтаның мүмкіндігі сабақтың қорытындылау кезінде, сабақты қайталау кезінде, конференция сабақ ұйымдастырғанда, жобалық жұмыстар жүргізсеңізде, балалармен тест жүргізсеңізде, бір уақытта 12-20 баламен бір уақытта тақтамен жұмыс жасауға мүмкіндігі бар. Қазір оны қалай кіреді, қалай жұмыс жасаған, соның мен көрсетем. Әрине бәріміз классрум арқылы жаңағы онымен де жұмыс жасаймыз. Мәліметтерімізді соған сақтап, содан тапсырма үлестірген жақсы көреміз. Және тағы бір менің бір пайдаланатым, осы әрбір андроиды бар, әрбір өзінің сотовый связь бар адам Google-ға тіркеледі, аккаунты бар. Сол аккаунттың мүмкіндіктер, соның ішінде диск. Бұл диск бүкіл информация, бүкіл біздің ақпаратымыз сол жерде сақталады, ғаламторда, интернетте. Жаңағы сіздің соткаңызда, компьютеріңізда, ноутбугыңызда ойбой қалып қапты, ойбой бүйтіп қапты демейсіз, кез келген жерде, қай жерде болсаңыз да өзіңіздің осы дискіда сақталған мәліметтеріңізді ашып, сабағыңызды жүргізе беруге болады. Соның ішінде Google Form. Google Form бұл жаңағы тест ұйымдастыру. Бұл негізі не үшін пайдаланатын? Жаңағы әріптестермен сұхбат алу, сауалнама үшін. Енді бұларды мен қандай мақсатта пайдаланам? Қазіргі біздің алдымызға қойып тұрған талаптың бірі оқушылардың өз бетімен жұмыс жасауды үйренуін қалыптастыру. Міне осы мақсатта мен осы программамен жұмыс жасаймын. Енді мен бұлардан тоқталып өтпейінде, мен сіздерге қазір жеке солармен қалай жұмыс жасағанды, қандай программалар бар екенін көрейін. Міне мына жерде сіздердің алдыларыңызда егер де аккаунтты бассаңыздар, өздеріңіздің емайлдарыңызбен, парольдарыңызбен тіркелесіздер.
мысалы онсыз сіз ютубты да ашамайсыз, еш нәрсені де. Сонда қарасаңыздар, Google Jamboard деген программа бар. Оның жаңағы значогы міне мына жерде тұр ғой, көрініп тұр ғой сіздерге да. Міне Google Jamboard программасы, міне Google Jamboard программасы. Бұл енді Jamboard программасының мәліметтер анау көп уақыттан бері сақтала береді деп жаңа айтып өттім. Енді соның ішінде мен сіздерге мысалы жаңағы оқушылармен жүргізген мысалы жаңа тақырып өттім дейін, мысалы 11-ші класста жаңа тақырып өттік, біз оптикалық тарауын оқыдық. Ең соңғы тақырып бізде оптикалық аспаптар болған. Ол аспаптар фотоаппарат, микроскоп, телескоп, бәрін проектор, бұл аспаптардың қалай жұмыс жасайтындығын, оның жұмыс жасау принципін балалар айтып кету керек болған. Сондықтан мен сабақтың тақырыбында мынаны түнде дайындап қоямын да, сабақ басталған кезінде сәлеметсіздер ме деймін де, мынаны WhatsApp арқылы жіберемін. Әр баланың өзінің беті болады. Мысалы, мына қарасаңыздар, мысалы Айқын Айсұлтан лупа туралы айтады. Ол сол 15 минут қана берем, шағын ғана уақыт, ол кішкентай тарауша. Содан бала негізгі формуланы осында жазады, және негізгі мәліметтерді. Содан кейін бұл ізденіс. Содан кейін мысалы келесі оқушы Асқар жаңағы микроскоп деген сияқты. Және бұның бір жақсы мүмкіндігі, сіз мына мен қазір аштым ғой, міне төбе жағында тұр, 3-9-ды ашып қарасаңыз, әрбір оқушы мынаның төбесінде тұрады. Ол мысалы қазір көрсеңіздер, мен жүргізген сабақтың бір видеосын көрсетейін сіздерге. Қазір мына. Сонда өздеріңіз байқайсыздар. Мынау мысалы электростатиканы 10-ші класста біз тақырыпты формуланы қаншалықты бала білетіндігі мен 3 минутқа білім келді. Мен алдымда әрбір балаға бердім. Міне балалардың отырған көрініп тұр. Егер де бала жоқ бала, міне орны бос тұрады. Егер де бала бір басқа көршісінің кіріп кетсе, содан көрейін десе, мынау наға секіргені тағы да көрініп тұрады сіздерге. Өте тамаша, бір уақытта сіздер бәленбай баламен жұмыс жасайсыз. Міне мен осыны Бандикан программасını жазып алдым. Балалардың қалай жұмыс жасап жатқандығын. Яғни көресіз, міне балалармен жаңағы жұмыс жасау көрініп тұр. Жақсы. Енді сол метпен жұмыс жасаған кезден кірген кезі көрініп тұр. Жақсы. Енді бұл жаңағы Бандиканға сақтағандығы жаңаның дәлелдемесі ретінде. Енді қалай бұл программаны құрастырамыз? Міне значогы, главный экран Jamboard. Jamboardқа кіресіздерде, мына оң жағында сары кнопка бар. Мына жерде, міне плюс деп тұр. Көрініп тұр ғой сіздерге. Соны басам, жаңа Jamboard ашылады. Міне. Сіз оған атын қоюыңызға болады. Мұнда карандаш бар, мұнда өшіргіш бар, мұнда жаңағы бір жақтан алып келгенде объектін ары бері қозғауға курсор да бар. Мына жерде басқа изображение қоя аласыз. Мысалы, мұғалім бір нәрсені балаға түсіндіргісе, указка ретінде бүйтіп көрсете салуына да болады. Мына жерін басып, егер страница қосқыңыз келсе, пожалуйста, алдынан артынан қоса бересіз. Мынадан көріп, сіз мынаның төбесінде отырған балаларды көресіз. Оның фонын өзгертесіз. Жазу сабағы болса, тура жол, шақпақ жаңа математика сабағы болса, осыны көресіздер. Бұндай программалар өте тамаша, Jamboard программасы. Бұмен не жасаймын? Мен жаңа айттым ғой, жаңа сабақ түсіндіремін, есеп шығартамын. Мына жерде көрдіңіздер, тест тапсырмаларын қарастырамыз. Содан кейін барып жаңағы балалардың есеп шығаруды да қарастыруға болады. Көптеген тақырыптар керек болса, соның бәрін ашады. Сонымен қатар, мысалы, міне балалар 11-ші класының оқушылары жаңағы осы неде мен көрсетуге видео бибіні неге Бандиканға жазып алдым. Міне балаларға жобалық жұмыс ретінде тақырып береді. Ол бір күн бұрын, 2 күн бұрын бұны жақсылап тұрып дайындайды. Енді бұны тек қана балалар жауап қана беріп қоймайды, сонымен қатар бұл балалар сұрақ та қоюы мүмкін өздерінің сыныптастарына. Сіздерге сұрақ, бірінші сұрақ, кендір қосақ қалай пайда болады? Ол
күннің сәулесінің жаңбыр тамшыларына шығуының әсерінен дифракциялық белгілі бір бұрышпен Иә, өте бірақ кемпірқосақты физиканың қай бөліміне жатқызу? Иә, осылай жаңағы кез келген нені жүргізіп, оны сақтауға болады. Бірақ сақтау кезінде бандикат. Мысалы 10 класста то же самое, ең біріншіде тарау басталарда мен балаларға әрбір оқушыға бір тарау бердім. Олар 7 бұрын ба сол тарауларды міне қараңыздар. Бәрі жоғары жақта әрбір баланың жасаған жұмыстары. Мысалы, сол тақырыпты, сол тарауды түсіндіреді сыныптастарына. Регламент әрине беріледі. Бұл жаңбыр программасының өте жақсы ерекшелігі. Енді ол жаңбырды сіздер сабақтың басында, сабақты қорытындылауға, қайталауға, тестіде кез келген этапында пайдалануға болады. Енді тағы бір пайдаланатын мой диск. Жаңа айттым ғой, мой дискісінің жаңағы Google-дың хранилищесінде сақталып тұрады. Бұның бір жақсы мүмкіндігі сіздерге айттым. Сіздерде бұл сіздің компьютеріңізде сақталмайды. Бұл сіз өзіңізбен бірге алып жүрген соткаңыздың аккаунтында бірге жүреді. Міне менің дискімдағы жаңағы жасалынған заттардың бәрі осының ішінде тұрады. Тестісі болсын, несі болсын. Енді осының ішінде тест қалай ұйымдастырады, тестті қалай жүргіземіз. Мысалы, мен балаларға бүйтем. Қазір мен осы биылғы қыста болған тестті 11 класспен талдап жатырмыз. Жаңа жібереді ғой балалар телеграм неден алып. Сонда байқағаным есеп шығару аз екен. Тіптен жоқтың заңы аз, тіптен аз. Содан кейін бұнда көбінесе теориялық материалдар берілген. Сондықтан соны балалар жақсы физиканы түсіну үшін. Қазір үйде мына жерде қашықтығында оқытуда балалардың қаншалықты сабақ түсінгенін мен нақты біле алмаймын. Сондықтан мен бір параграф өттік, мысалы да, бір параграф өтем, мысалы дискідан жаңағы 10 минут 8 сұрақ, бір тақырыптан 6 сұрақ, тақырыптың ішінен тест құрастырамын. Сол тестті балаларға ең бірінші сабақ басталарда бір 3 минут, 4 минутқа жіберемін. Егер параграф оқыған бала 6-да 6, 8-де 8 деген нәтиже көрсетеді, сабақты оқымаған бала әрине сіздер білесіздер, бірде ответ бере алмайды, солай. Енді бұны құру үшін Google формаға кіресіз, содан создай пустую форму. Міне шықты. Осының ішінде сіздер мына жерге сыныбыңызды жазасыз. Оның жаңағы мәліметтердің бәрін жазып, мынаның ішіне сұрақтарын кіргізесіздер. Енді мен дайын көрсетейін. Мысалы, мен 11-ші сыныпқа геометриялық оптика деген тақырыпты қарастырдық дейік. Сонда мына жерде міне сұрақтар. Балаға ең соңында мен бұны жазып түнде дайындап қоямын. Ертеңгісін сабақ басталғаннан кейін сразу бұның ссылкасын балаларға жіберемін. Балаларда бәрінің аккаунты бар. Астында отправить деген кнопкасын жібергеннен кейін балалар алады да соны ашады. Жақсы меңгерген бала сразу сұраққа жауап береді. Енді олардың сұрағын мен қайдан білемін? Уже 1 минут, 2 минут, 3 минут мықты оқушылар көп бар ғой, солардың жақсы жауаптарын мен мына жерден көре аламын. Мына жерде міне қай бала, қай сұраққа қалай жауап берді, қай сұрақтан қиналды, қандай қиыншылықтар болды. Әр балаға мәлімет айтылады. Міне, мысалы, бірінші сұрақты мына балалардың 67 сұрағы проценті жауап берді. Жауап бермеген бала бәленбай процент деген сияқты мәліметтердің бәрі көрініп тұрады. Енді ол жаңағы ответы деген беттің екінші бетінде, қараңыздар, бір жақсы жері, мына жерде. Ответы дейді, мына жерде көріп тұрсыздар ғой, таблица түрінде. Міне таблица түрінде ашылған кезінде сіздер қай баланың, қай уақыттың ішінде қанша сағатта жібергені. Менің мына 12 деп тұрғаным, менің сағатым жаңағы уақытысы дұрыс қойылмағандықтан болып тұр өзі компьютерде. Сонда мысалы бала қай уақытта жібереді, қанша сұраққа жауап береді. Мысалы 3-те 8, 12 ма, 12 сабақта шығар сол сағат түстегі. Міне, көрдіңіздер ғой, 8 сұрақтың 3-іне, 8 сұрақтың 8-іне, 8 сұрақтың 6-ына деген сияқты балалардың диаграммасы да шығып отырады. Міне, осындай жаңағы көптеген жаңағы мой дискідан
жүргізіп отыруға болады. Мысалы 9-шы сыныпта да жүргіземін. Бұны мен көбінесе сабақтың жаңағы сабақ басталған кезінде сол кездерде ұйымдастырамын. Осы жаңағы мәліметтер. Бұл екеуі де менің мүмкіндіктері. Жаңағы Google-дың мүмкіндіктері. Мұны 10-шы класстарда жүргізілген, мұны әрбір класста жүргізілген тақырыптарға байланысты тесттің нәтижелері көрініп тұр. Міне сол уақытта балалардан аламыз, қорытындысын көреміз. Енді оларды қалай ұйымдастырасыздар? Міне қалай ұйымдастырасыздар? Бір сұраққа бір бала жауап берген бар, 6-ның 6-уына да жауап берген балалар бар. Бұл сізде сақтаулы тұрады. Балалар өздерінің қатемен де жұмыс жасауға мүмкіндік бар. Кейбір балалар бір сұраққа бірнеше рет кіріп, сол сұрағын қайталайды. Мысалы, аңсар 2 сұраққа жауап берді. Ол қайта жасап еді, 1 сұраққа жауап берді. Мысалы, содан қайтадан соны жасады да 5 сұрағына жауап берді. То есть бала сол тақырыпқа қатысты, мен негізгі жай сұрағын алмаймын ғой, тақырыпты ашатын бір маңызды мәліметтерден тест құрастырамын да, баланың жаңағы сұрақты қайталап отырып, оқымаса да бала сол параграфты меңгеруіне өте үлкен мүмкіндік. Бұл, яғни менің практикамда пайдаланатын Google-дың жаңағы мүмкіндіктері. Осы уақыт болды ма? Тез айтып жүрмін деймін. Рахмет, Әмірбаевна. Енді әріптестер тарапынан сұрақ болып жатса, жұмыстың аяғына қарай дайындалып отырады деп ойлаймын. Әріптестер, тағы да қосымша сұрақтарыңыз, бұл бірінші ғана емес, әлі алдыда жұмыс жасаймыз, тағы да көрсетуге болады. Нақты қайсысы бойынша қажет болады, қажеттілік туады. Әсіресе серіктес мектептер, әріптестер, сіздерге қай платформа бойынша қажеттілік керек, қайсын тез сіздерге тиімді болады, таңдауларыңызды біз ескере отырып, әлі де осы тақырыпқа ораламыз деп ойлаймын. Рахмет. Жақсы, рахмет. Қазір енді математика пәні мұғалімі Темірғали Зарина Ержанқызына сөз берейік. Зарина. Зарина әріптесіміз қосылғанша, әріптестер, жаңағы Тұрсынгүл Әмірбайқызының айтқан платформалар бойынша қарастыра берейік. Сіздер қайсысын қолданып жүрсіздер, сіздерге қайсы тиімді болып жатыр? Әрине, барлық мұғалімдер бұны қолдана алады, қолдану мүмкіндігі бар. Сіздер интернетке жаңағы осы Jamboard программасын қолдану туралы жазсаңыздар, бүкіл мәлімет шығады. Одан кейін класс, Google форм десеңіздер, формы десеңіздер, сол қалай форму создавать, форма деген ол тест создавать ету, или Google тест десеңіздер де шығады, содан алып көрулеріңізге болады. Жәнегі айтып отырған Бандикан деген өте қазір бізге айтып отырмыз ғой, бәрімізге мұғалімдерге айтып отыр. Ойбай, видеоурок жібер деп. 20 минуттың ішінде бұл программа жіберуге болады. Тоже интернеттен скачать етіп аласыздар. Тұрсынгүл апай?
Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Арина, қосылдыңыз ба? Жақсы. Қосылдым. Бүгін сіздерге көрсететіне жаңағы сабақтарда квизис және геогебра қосымшаларын пайдалану жайында сөз қозғайын дегем. Қазір квизисті қосуда квизис бағдарламасы экран көрініп тұр ма сіздерге? Экран көрініп тұр ма, әріптестер? Көрініп тұр. Иә, көрініп тұр. Квизис бағдарламасы балаларға жаңағы сабаққа деген қызығушылық оятады және бір-бірімен жарысып отырып викториналық түрде жаңағы не дейді, біріншілік, үшіншілік орындарға жарысады балалар. Тиімді тәсілдердің бірі, тағы да бұны да тест сияқты құрастыруға болады. Мысалы, квизис деп жаңағы неге баса берсеңіздер болады, Google-ға. Квизис десеңіздер өзі шығады. Сол приложенияға кіресіздер, Google аккаунттарыңыз болса, сонымен кіресіздер. Одан кейін мынау менің библиотекамда жаңағы бүгінгі өткен тақырыбы, мысалы, аудандарға қатысты тест. Сіздер өздеріңіз былай жасасаңыздар болады, мына жақта создайте деп тұрады, викторинаға басасыздар. Сол жерде мысалы викторинаны аты жөнін жазасыз, тақырып бересіздер викторинаға. Мысалға жаңағы өнер деп бере салсақ, өнер дегенге қазір неге келмейді екен. Искусство дей салайық та, сосын осы жерде мысалы искусствоны таңдайық, өйстіп баса бересіздер. Жаңағы сіздерге мына алаң ашылды. Осы алаңға жаңа не қосасыздар, сұрақ. Мысалға сіздер қосуға болады, мынандай сұрақ болады жаңағы. Жауапты оқушылар өздері беретін. Ашық сұрақ дейміз ғой. Мысалға, ашық сұраққа сіздер өздеріңіз бір сұрақ қоясыздар. Кез келген сұрақ, мысалы, Молдахмет Кенбаевтың жаңағы Кенбаевтың туындысы деп айтамыз ғой енді, мысалы, туындысының атын табыңыздар деген сияқты, мысалы, атауын табыңыздар деген сияқты өйстіп жазып отырасыздар. Содан кейін мына жаққа мысалы добавить изображение деп тұрады. Жаңағы алдын ала неге скачать етіп қоясыздар, жаңағы неге қатысты, мысалға, мына жаңағы изображениені бердік. Міне сізде осындай сұрақ құрастырылды. Молдахмет Кенбаевтың туындысының атын табыңыздар деп, мына жаққа ашық сұрақ ретінде қалдырдық. Ойлануға уақытты мысалы 45 секунд деп белгілейміз. Сосын мына жерде сохранить дегенді басамыз. Сонымен бір сұрақ дайын сіздерде. Енді келесі сұраққа сіздер мынандай не алсаңыздар болады, мысалға флажок дейді, яғни мысалға теңдеудің, мына теңдеуде, мысалы, модуляс x тең 4 теңдеуінің жауаптарын көрсетіңіздер деп айтсақ болады. Теңдеуінің жауаптарын көрсетіңіздер. Так, жауаптарын, кішкене қате жазып қойыптым. Жауаптарын көрсетіңіздер деп жазсаңыздар, бәрімізге белгілі, бұл жерде бізде екі жауап бар. Мына жаққа жазамыз, мысалы, 4 деген жауап болсын, 0 деген жауап болсын, 3 деген жауап болсын, сосын -4 деген жауап болсын. Сосын біз мына жаққа белгілеп қоямыз, 4 пен -4 дұрыс жауап деп. Одан кейін жаңағыдай қайтадан нені 45 секунд уақыт берсек бере береміз, сосын сохранить қоямыз. Сол кезде балалар жаңағыдай таңдап, жауаптарды дұрыс жауаптың үстіне басады, жаңағы флажок дейміз, онда галочкаларды басса, дұрыс жауаптар шығады. Сосын мынандай түрі бар тағы да сол тест құрастырудың, жаңағы өзімізге мысалы белгілі Абай жолы романның авторы кім деп мысалы жазамыз ғой енді. Авторы дейміз да, сонда өзіміз жаңағы жауаптарды береміз, мысалы Мұхтар Әуезов, Абай Құнанбаев, Мағжан Жұмабаев деп қоямыз да, сосын дұрыс жауабын береміз, мысалы. Дұрыс жауабына галочкасын қоя саламыз да, қайтадан жаңағы уақытты беріп сохранитке басамыз. Сол кезде бізде тестіміз шығады. Мына жаққа қазір соны жазып қояйық. Қазір нәтижесінде не болғанын көреміз. Так, қысқартып жаза берейін. Так, мына жаққа Мағжан Жұмабаев деген сияқты. Сосын жаңағы тағы да бір не, мысалы Міржақып Дулатов дей салайық. Міржақып Дулатов. Сосын осы жерде тағы да 30 секунд уақыт береміз и және сохранить етеміз. Енді бізде не шыққанын көрейік. Бізде мысалы жаңағы дұрыс жауапты міндетті түрде белгілеу керек, көрсетіп тұр. Сосын дұрыс жауапты белгілеп алған соң сохранитке басамыз. Сонымен бізде тест шықты. Тест мұны 3 неден басталған. Біз сұмында жазаймыз сделаны деп баса саламыз. Сохранить дейді. Мұнда қазір тілін таңдайсыздар. Жаңағы қазақ тілі. Так. Ой.
Так, қазақ тілі. Мына қазақ тілі таңдадық. Сосын орын мысалы бірден 3-ші орынға дейінгі оқушыларды дейміз да, жаңағы сақтаймыз тестімізді. Енді тест сақталынды, сіздер бұны осы жерде нені көріп алсаңыздар болады, жаңағы предварительный просмотр арқылы көрсеңіздер болады, қандай тест құрастырғандарыңызды. Предварительный просмотрға бастық, міне мына жақта начните дейді, өзіміз бірінші тексеріп аламыз, қаншалықты біз жаңағы құрастырдық тестті. Енді мына жерде жаздық, теңдеудің жауаптары, дұрыс жауаптары дейді, мына жаққа жаңағы басамыз. Ой. Осы жерге екі жауап. Ой, мен мына жақта несін етпей қойдым. Екі жауапқа басу керекпіз. Ой, неғып шықпай қалды қазір. Аман, екі жауапқа бастық, отправить дейміз. Екеуі де дұрыс көрдіңіздер ғой жаңағы неден. Сосын арғата жаңағы неміз, мынау уже менің жаңағы позициям. Сосын мына жақта Абай жолы романының авторы дедік, бір-ақ қана сұрақ таңдаймыз, мысалы Мұхтар Әуезов дедік, дұрыс болды. Сосын жаңағы соңғы сұрақ, бұл жерде сұрақтар өзгеріп отырады. Мысалы, мына картинаның авторы дейді, ловля лошадей деп басып, арғата отправить етеміз. Сонымен жаңағы тақтада қараймыз өзіміз немізді. Міне бірінші орынға келдік деген сияқты. Осылай бізде тест аяқталады. Бұл жаңағы квизисқа қатысты айтқым келген дүние. Ой. Так, енді келесі не? Осы жерде. Осы жерде енді жаңағы мысалы біз не еттік қой, мысалы мен Моя библиотека жаңа аудандарды тапты ғой, оқушылар мұны жұмыс жасады. Осы жерде мысалы отчет сұрасаңыз болады, қандай нелер, отчеты деген аяқта басасыздар. Оқушылардың қалай жауап бергенін білсеңіздер болады, оны басамыз. Тура жаңағыдай кесте береді, міне 73% жаңағы сабаққа қатысқан оқушылардың 73%-ы жауап беріпті деп, міне бірінші орын қайсы, екінші орын қайсы екенін барлығын мында шығарып береді. Одан кейін мына жақта жаңағы ата-аналардың почталарына балалардың жұмыстарын жіберіп отырсаңыздар болады, тура күнделік кезеттегі сияқты. Міне осылай квизиспен жұмыс жасауға болады, және балалар бірінші орындыққа таласып, өте қызықты өтеді сабақта. Так, даусым естіліп отыр ма, әріптестер? Естіліп тұр. Естіліп тұр. Естіліп тұр, иә. Екінші тәсілін көрсетсем, квизистан кейін енді тағы да мен жиі сабақтарда қолданатын тағы бір тәсіл бар. Ол жаңағы геогебра курсы. Геогебра курсы. Қазір. Геогебра курсы. Оны геогебра классик деп басамыз, таңдаймыз геогебра классикті. Сосын жаңа бізде мысалы жоғары сыныптарда, әсіресе 8-ші кластарда қазір квадраттық функцияларды өтіп жатырмыз ғой. Сол жерде мысалы квадраттық функциялардың осьтер мен жылжу нелерін көрсетуге болады. Мысалы y-тен x-тің квадраты қосылған 3 дейміз мысалға. Сол кезде ол жаңағы 3 бірлік неге жылжитынын көрсетуімізге болады. Мысалы 3 бірлік жаңағы ординатта осьтің бойымен жылжиды деп. Тура осы жерде енді тағы да көрсетіп қойсақ болады. Мысалы егер неміздің алдында минус тұрса не болады деп, жаңағы сол тура осы x квадрат қосу 3-тің графигі қалай өзгереді деген сияқты. Сол кезде қараймыз, жаңағы ол 3 деген нүктеден төмен қарай тармақтары деген сияқты. Яғни графиктердің өзгеріс жүруін қолдануға болады. Тек қана графиктерде ғана қолданыс таппайды бұл әрине. Арғата мысалы неге де қолдана беруге болады. Мыналарды енді өшіріп тастасақ. Геометрияда мысалы біз гамма-тетия деген курс өткенде маған өте ыңғайлы болды. Мысалға мында центрді белгілеп аламыз, бір нүктені, мысалы А нүктесі деп. Сосын үшбұрыш жаңағы гамма-тетия деген ұғымды түсіндіруші, мысалға мына жақта бүйтіп үшбұрыш сызып аламыз. Сосын енді осының коэффициенті 3-ке тең гамма-тетия сызыңыздар десе, біз енді жаңағы гамма-тетияны сызу үшін осы А нүктесі центр қылып аламыз да, мына векторларды жүргізіп аламыз, жаңағы төбелерге үшбұрыштың. Енді коэффициенті неге тең 3-ке тең гамма-тетия десе, мына векторларды біз қайталап сызамыз мысалға. Бір қазір. Так, осылай, тағы да. Так.
Сызылмай қалды қазір. Кешіріңіздер, интернет не еді, жаңағы нашар еді, кетіп қалды ма? Интернет желім нашар болып тұрды. Яғни геогебра курсында неше түрлі қолдана беруге болады екен, жаңағы гамма-тетия коэффициентінде қолдануда жаңағы мына жаңағы а нүктесін таңдап аламыз дедік қой. А нүктесін таңдап алдық, одан кейін жаңағы үшбұрышымызды таңдап алдық. Сосын жаңағы нелерді қосамыз, векторлармен төбелерін. Енді коэффициентті екіге тең дей салайықшы, өйткені мына жақта бізде неге алысқа кетіп қалып жатырық та. Коэффициенті екіге тең, гамма-тетия құрастырайық дейміз. Содан шыққан фигураны. Так, енді осылардың несін қосамыз. Шыққан фигуралардың нелерін екі кесіндінің орталарын қосып шығамыз, мен ой төбелерін. Сонда бізде жаңағы немізге берілген үшбұрышқа коэффициенті екіге тең гамма-тетиялы үшбұрыш алдық. Деп осындай тиімді тәсілдер қолдануға болады. Мен айтайын деген осы. Ары қарата әріптестер, өздеріңіз жалғастыра бересіздер ме? Ары қарата Айдын Гүлжекова. Жақсы, рахмет. Енді қазір мен сіздерден мынаны сұраймын. Тұрсынгүл Әмірбаевна екеуіңіз нақты енді бүкіл қатысып отырған әріптестерге де түсінікті болсын. Нақты қанша жаңағы платформаны ұсындыңыз, атап айтыңыздаршы. Квизизді, сосын Квизиз геогебра ұсындым мен, екі платформа. Сосын геогебра. Тұрсынгүл Әмірбаевна. Мен Google Jamboard. Jamboardты ұсындым. Содан кейін форма, Google форма деген, Google форма бұл тест құрастыруы. Содан кейін Bandicam программа бөлек, ол Bandicam адам өзінің видеосын сабағын түсіндіріп, балаларға жіберіп көрсетсе, балаларға да қызық болады. Bandicam'ыңыз видео үшін тиімді дедіңіз, Google мен Quizzes тест жасау үшін тиімді, солай ғой? Тест жасау үшін тиімді, осылай нақтырақ кішкене. Иә. Енді Jamboard программасы сабақтың басында айттым ғой, кез келген кезеңінде қалай ұйымдастырасыз, ол сіздің құзырыңызда. Сабақты түсіндіру кезінде ме, сабақты талдау ма, сабақты жаңағы бекіту ма, ол өзіңізде қандай тапсырма түрінде құрастырасыз, біз сіздің фантазияңызда. Сабақтың кез келген кезеңінде пайдалануға болады дейсіз ғой, Jamboardты. Балалардың өз бетімен жұмыс жасауға. Жақсы, бүгін қашықтықтан оқыту кезінде 5 түрлі жаңағы формаларды пайдалануды ұсынып отырмыз, әріптестер. Енді әрине бірден айтқаннан былай баса салыңыз, былай жасай салыңыз деген ол да бір оңай дүние емес. Бұл жерде әрине жаңағы технологияны да білу керек, интернетті жақсы тиімді пайдалану жағында білу керек. Көп дүниені қайтадан қарап, бірақ ең бастысы қорықпай соны бастап кету керек деп ойлаймын. Енді әріптестерге сөз берейік. Уақытымыз аз қалды ғой. Серіктес мектептер, Мұсабек орта мектебі, Қырықбаева мектебінен әріптестер. Сәлеметсіздер ме? Мен Мұсабек орта мектебіне физика пәні мұғалімі. Тұрсынгүл апайдың қазіргі көрсеткен платформалары маған қатты ұнады. Мен өзім істетіп көрмеппін бұрын соңды. Қазір көріп өзім болашақта қолдануға тиімді болатындығы туралы көп мағлұмат алып отырмын. Енді жалпы біз ауылды жерде болғаннан кейін біз WhatsApp желісінің өзінде интернет өте баяу, біз тапсырмалардың өзін әзір балалармен алмасып, әзір жұмыс жасап жатырмыз қазіргі таңда. Сондықтан енді интернет желісін қажет ететін көптеген платформаларды біз тиімді пайдалана алмаймыз. Бірақ жаңа тапсырмаларды құрастырып, балалармен белгілі бір уақытта кері байланыстар жүргізіп отыруға өте тиімді екен. Бүгінгі жүргізіп отырған екі пән мұғалімдеріне өте үлкен рахмет айтамын. Көптеген мағлұматтар алдық. Сіздерге рахмет, жұмыстарыңызға табыс тілеймін.
Рахмет. Серіктес мектептегі әріптестер, сіздерде егер қандай да бір қиындық болса, 10 күндік апталықтарыңызға арналған сабақтарыңыздың тапсырмаларын осы біздің мұғалімдеріміз, пән мұғалімдеріміз бірге отырып жасап көмектесуге дайын. Күнделікті пайдаланбасаңыздар да 90-на бір рет немесе жаңағы үлгі сабақтарын ұйымдастырған кезде бір көмектеседі. Сондықтан сіздерге әрдайым қол ұшымызды береміз, ашық есігіміз. Жақсы, кері байланыс берсеңіздер, тағы да. Бүгінгі вебинарларыңызға рахмет. Мына тақырып қазіргі мұғалімдердің қажеттілігіне қарай таңдалып отыр. Өте жақсы тақырыпты қамтып өттіңіздер.